Сәлем, балақай! Сенімен бірге Ләззат апайың. Бүгін біз сенімен к, қ дыбыстарын ажыратуды үйренеміз. К дыбысының кескініне назар аударсаң, тілдің ұшы астыңғы тістерден сәл алыстап, тілдің ортаңғы бөлігі өркеш болып дөңестеніп таңдайға тіреледі екен. Шығарылған ауа екпіні арқылы тілдің ортаңғы бөлігі таңдайдан ажыратылады. Қ дыбысын айтқанда тілдің ұшы астыңғы тістерге тығыз жабысады, тілдің ортаңғы бөлігі төмен түсіп, артқа шегінеді. Сол кезде артқы бөлігі жұмсақ таңдайға жабысады. Шығарылған ауа екпіні арқылы тілдің артқы бөлігі таңдайдан ажыратылады. Дыбыс сіңірлері жұмыс істемейді. Балақай, айнаңды ала ғой, әдеттегідей артикуляциялық жаттығуларын жасап алайық. Қоршау, күрек, ат шабысы, бақа, әткеншек, сырғанақ. Әр жаттығуды 10-15 рет қайтала. Ал енді, балақай, к, қ дыбысы бар буындарды дұрыс айтайық. К, қа, ку, қу, ко, қо, ки, қи, ак, ақ, ук, оқ, ок, оқ, ик, иқ. Енді к, қ дыбыстарын сөзде айтып көрейік. Балақай, біз көбелекті көрген кезде біз оны қобелек демейміз ғой. Біз оны көбелек дейміз. Кемені көргенде қеме демейміз, иә? Оны біз кеме дейміз. Ал енді біз керікті көріп қатты қуанғанда қиырық деп айғайламаймыз ғой. Біз оны керік дейміз. Ал енді бізге қайшы керек болса, біз оны кайшы демейміз, иә? Біз оны қайшы дейміз. Қасық керек болған кезде біз касық берші демейміз ғой. Қасық берші дейміз. Біз қасқырды көргенде каскыр демейміз, иә? Біз оны қасқыр дейміз. Келесі тапсырмамыз к, қ дыбысы бар сөздерді ажыратып айт. Көжек, қоян, кітап, қалам, кілт, құлп, кілем, сырмақ. Балақай, өзің байқағандай, к дыбысы бар сөздерде жіңішке дауыс дыбыстар кездеседі екен, иә? Ал қ дыбысы бар сөздерде жуан дауысты дыбыстар кездеседі екен. Солай естіліп, солай айтылады, солай жазылады екен. Осыны есіңде сақтап қал. Жаңылтпаш айту ермегіміз демекші, енді екеуміз жаңылтпаш айтайық. Сабақта Қанаттың ұйқысы келді. Керімнің Қанатқа күлкісі келді. Сабақта Қанаттың ұйқысы келді. Керімнің Қанатқа күлкісі келді. Жарайсың, балақай. Балақай, сен бүгін сабаққа өте жақсы қатыстың деген ойдамын. Сол себептен саған жұлдызша бермекпін. Келесі сабақта кездескенше сау бол.